Assalamu alaikum, hurmetli көрермен, Ұлттық арнаның эфирінде ақпарат, студияда Дархан Рахымжан, сурда аудармада Шырын Жанғабыл. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Түркістан облысына жұмыс сапарымен барды. Мұнда президент Қош Ахмет Яссауи кесенесіне барып зиярат етті. Ел амандығын, халқымыздың бірлігін тілеп дұға жасады. Кейін өңір жұртшылығымен кездесті. Президенттің айтуынша облыс жаңа кейіпке еніп қарқынды дамып келеді. Тартылған инвестиция 8 есе артты. 64 мың жұмыс орны ашылды. Түрлі нысандардан бөлек 77 мың адамға арналған көп қабатты үйлер салынды. Әрі Қасым Жомарт Тоқаев геосаяси ахуалға тоқталды. Айтуынша еліміз бейтарап ұстанымда болады. Біз үшін бейбітшілік маңызды. Осындай күрделі жағдайда адамгершілік, сабырлық, ұйымшылдық танытуымыз керектігін айтты. Бізде ешқандай дағдарыс жоқ, дүрбелең де жоқ. Үкімет өз жұмысын атқару керек, деді президент. Сырттан келген адамдарға көмек көрсетіледі, бірақ жеңілдіктер берілмейді. Жұмыстың бәрі заң аясында жүргізіледі. Мемлекет басшысының сөзінше барлық мәселе ұлттық мүдде жолында біртіндеп шешімін табады. Жалғастырайық. Биыл егін бітік шықты. Орташа түсім гектарына 13 центнер көлемінде айналды. Бұл былтырғыдан 30%-ға көп. Қазірдің өзінде елдің бірқатар өңірінде күзгі жиын терім аяқталды. Жалпы 18 миллион тоннадан астам астық жинау жоспарланып отыр. Ендігі міндет өнімнің сапасын түсіріп алмау. Үкімет басшысы жауаптыларға астықтың сапалы сақталуын қамтамасыз етуді тапсырды. Ол үшін ауыл шаруашылығы министрлігі өңір әкімдерімен бірлесіп шұғыл әрекет ету керек. Әрі келер жылға қажетті астық тұқымын да ұмытпаған жөн. Ауыл шаруашылығы министрлігі өнім әкімдерімен бірлесіп астық жинау жұмыстарын тез арада толықтай аяқтап, астықтың сапалы сақталуын қамтамасыз етсін. Өнімнің астық қоймаларына уақытылы қабылдануын тұрақты бақылауға алсын. Келесі жылға қажетті астық тұқымын толығымен қамтамасыз ету керек. Еліміздегі мемлекеттік мекемелер өз құзыреті аясында отандастарымызға және мигранттарға құқығы мен жауапкершілігіне байланысты түсіндіру жұмыстарын жүргізуі керек. Алдағы күндері бұл мақсатта жедел желілер ашылады. Бұл жайында премьер-министр Әлихан Смайылов көші-қон мәселелері жөнінде өткізген кеңесте айтты. Үкімет басшысы уақытша келген шетел азаматтарын жұмысқа орналастыру кезінде еңбек заңнамасының сақталуын бақылауды тапсырды. Ол елге келіп жатқан мигранттардың бір жерге шоғырланбауы үшін қажетті шаралар қабылдау қажет дейді. Мұндай жағдай болмас үшін жауапты министрлікке халыққа қызмет көрсету орталықтарынан қосымша қызмет көрсету терезелерін ашуды тапсырды. Шетел азаматтарына орын беретін қонақ үйлер, жатақханалар мен пәтер үйлері өздеріне келіп көшіп келген келушілер туралы Ішкі істер министрлігіне хабарлауға міндетті. Егер заңға бағынбаған жағдайда әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 518-ші бабы бойынша жауапқа тартылады. Заңды тұлғалар үшін 10-нан 25 айлық есептік көрсеткішке дейін, ал қайталанған жағдайда 100 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл қарастырылған. Бұл 306 мың теңге. Жеке тұлғаларға бірінші ескерту беріледі. Ал жағдай қайталанса, 30 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл көзделген. Шетелдіктер туралы хабарлаудың 3 оңай тәсілі мынадай. Бірінші, электрондық визалық және көші-қон порталы арқылы тікелей хабарлай алады. vmp.gov.kz немесе e-gov.kz. Ол үшін қазақстандық тарапқа көшіп келушінің электрондық цифрлық қолтаңбасы және паспорттық деректері жеткілікті. Екінші әдіс, жауапты тұлға өз ауданы бойынша ішкі істер органдарының көші-қон қызметінің бөлімдері мен бөлімшелеріне қоңырау шалуы керек. Үшінші, App Store немесе Play Market-тен e-қонақ қосымшасы арқылы. Жеке және заңды тұлғалар заңның осы талаптарын сақтауға міндетті екеніне тағы да назар аударамыз. Ал шетелдік қонақтар өздерінің паспорттық деректерін қабылдаушы тарапқа хабарлауы және Қазақстан Республикасының заңнамасын сақтауы тиіс. Еліміздегі 8 облыста халыққа қызмет көрсету орталығы күшейтілген режимге көшкен. Бүгіннен бастап Астанада шетелдіктерді қабылдап жатқан жалғыз мұндай орталыққа 3000-дай азамат тиісті құжаттарды алып алған. Оларға орталықтың 20 қызметкері қызмет етуде, орталыққа ағылып жатқандардың дені жеке сәйкестендіру нөмірін қажет етеді. Қазір жалғыз осы орталыққа 120-150 адам кезекте тұр. Көбінесе 25-30 жас аралығындағы IT саласында қызмет ететін мамандар. Очень рад организации такой. Орталық ұйымдастырушылық жағынан жоғары деңгейде істеп тұрғаны байқалады. Мен достармен Санкт-Петербург қаласынан келдім. Жергілікті қызметтер бір күннің ішінде бүкіл жұмыстарды ретке келтіріп күшейтілген режимге көшкен. Өте жылдам. Керекті құжаттарымызды алуға бізді осы жерге жіберген.
Күшейтілген режимге көшкен себебіміз шетелдік азаматтар көптеп келе бастағанда орталықтарымыздағы жұмысымыз баяулап істен шығып кете жаздаған. Сондықтан біз осы мақсаттарға жеке қызмет ашуға шешім қабылдадық. Жалғызрақ шетте жүрген қандастарға жеңілдетілген виза берілмек. Басты шарт елге келіп бизнес ашу. Сонымен қатар кәсіпкер қазақтарға 10 жылға дейін Қазақстанда тұруға ықтияр хат берілмек. Бұл туралы Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі айтты. Қазақ картасы деген жаңа біріне біздің әлемдегі қолданып жүрген карталардың бірін қолданбақшымыз. Ондағы негізгі мәселе, егер де ол жақта тұра берем, бірақ еліме келіп, бизнесімді ашып, өзімнің елімнің жаңағы бір дамуына өз үлесімді қосам деген этникалық қазақтар болатын болса, яғни біздің бауырларымыз болатын болса, олардың келіп кетуіне толық мүмкіндік беріледі және олардың жеңілдетілген визалар беріледі. 10 жылға шейін уақытша тұру мүмкіндігін алатын болады. Президент жолдауының бір бағыты мемлекеттік басқарудың жаңа жүйесі. Мықты президент, ықпалды парламент, естуші үкімет құру жолындағы мемлекет басшысының реформаларынан ел оң өзгерістер күтеді. Келелі бастамаларға қатысты көпшіліктің пікірі осыған саяды. Енді мен оның шешімді дұрыс деп санаймын. Дұрыс деп санайтын мүмкін. 7 жылдың ішінде енді 7 жыл қысқа мерзімді емес, ұзақ мерзімді емес, сол 7 жылдың ішінде небір саяси реформаларды жүзеге асыруға мүмкіндік туады деп ойлаймын. Бұлай енді өзгерістер жақсы болып атыр, болатқан жоқ емес. Енді ең бастапқысы еліміздің әл-ауқаты өсіп, әлеуметтік теңдестік тұрақталса. Соңғы жолдауды мен өз басым осы көңілге үміт ұялататын жолдау деп айтар едім. Өйткені бұл жерде президент осы саяси өзгеріс жасау керек, саяси реформалар жасау керектігін айтты. Оның ішінде әрине жалпы сайлау жүйесін өзгерту, оның үдерістерін өзгерту туралы ол кісі ашық өзінің кешенді жоспары бар екенін ұсынды. Президенттің мысалы бір рет 7 жылға сайлануының өзі бұл үлкен дұрыс шешім деп ойлаймын. Президенттің осы әлеуметтік саясат бағытындағы инфрақұрылым, ауылдың қазіргі жағдайын мәселесін көтергені барша осы ауылдықтардың көңілінен шықты деп айтуға болады. Өйткені қазір шынын айту керек, ауылдан үдере көшу көбейіп кетті біздің мына елімізде қалаға қарай. Сондықтан осы урбанизацияны азайту, урбанизацияны тоқтату бағытындағы президенттің бастамаларын 100% қолдаймыз. Сайлаудың болғанын мен де қалаймын, құптаймын. Себебі президентіміздің бұрынғы неден көрі өзінің халықтың толық даусын алып, шын жұмыс істеуіне толық мүмкіндік бар деп есептеймін. Енді осыларды іске асыру үшін сайлаудың күтетініміз осы. Жастардың арасында қазіргі басты проблема жұмыссыздық қай жерде. Ал бұл енді 100 мың жұмыс асылатын болса, бұл жастардың жұмыспен қамтылуына үлкен мүмкіндік болады. Бұл бағдарламада жастардың сол бизнесмен одан әрі өзінің бизнесін дамытуына да бір үлкен жол ашатын бір мүмкіндіктерін бастауы болады деген ойдамыз. Қымбат көрермен, әзірге ақпараттар легі осындай. Жаңалықтарымызды Telegram каналдан да оқи аласыздар. Алда ауа райы мәліметі.